қайырлы таң, басты ақпарат арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Атырауда жыл басынан бері 15 адам суға кетті. Десе де бұл қайғылы жағдайлар басқаларға сабақ болар емес. Салынған тыйымдарға қарамастан суға түскендерге жедел құтқару жасағы мен полиция қызметкерлері түсіндіру жұмыстарын өткізіп тәртіп бұзған 30-ға жуық тұрғынға ескерту жасады. Жағажайда жүргендердің басым бөлігі жасөспірімдер мен бала шағалы отбасылар. Рейдтік шара барысында төтенше жағдайлар қызметкерлерімен қоса жергілікті полиция қызметкерлері және де жергілікті атқарушы органдарының қызметкерлері рейдтік шарада бірге жұмыстарын атқарады. Яғни талаптарды бұзған азаматтарды әкімшілік жауапкершілікке тартады. Және де қазіргі рейдтік шаралар әлі де жалғасын табады. Қызылорда қаласында 460 төсек орынға арналған 3 провизорлық орталық жабылды. Олар індеттен деген уақытта Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің жатақханасынан, облыстық тері венерология диспансері және темір жол ауруханасынан ашылып, мыңдаған науқас ем алды. Облыстық барлық аудандағы эпидахуал оңалып, бірқатар стационарлар жоспарлы емшараға көшкен. Сондай-ақ емханаларда бұрынғы қалыппен жұмыс істей бастады. Өңірде қазір инфекциялық және провизорлық стационарлардың жүктемесі 25% шамасында. Аймақта коронавирус инфекциясымен тіркелген науқастар саны 3000-ден асты. Оның 2100-ден астамы жазылып шыққан. Яғни сауыққандар қатары 70%-ден асып отыр. Біздің облыстық медициналық орталығы сол жоспарлы түрде жатқызылатын науқастардың саны көбейтілуде. Одан кейін осы аптада біз қалалық аурухананы да толық жауып, қазір ол жерде 60-тай науқас қалды. Олар осы аптада бәрі емделіп шыққаннан кейін бұрынғы төсек орындарын бұрынғы өзінің қалпына келтіреміз деп жоспарлап отырмыз. Оралда облыстық экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері дәріні заңсыз сатудың тағы 2 дерегін анықтады. Оның бірінде қала тұрғынынан уәкілетті органның рұқсаты жоқ жалпы құны 128 мың теңге болатын цефтриаксон және лидокаин тәркіленді. Келесі жағдайда қаладағы дәріханалардың бірі инфлюцид препаратының әр қаптамасын 3500 теңгеден сатқан. Ал оның белгіленген бағасы 2571 теңге. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігін 15.07.2019 жылғы бұйрығын бұзу болып табылады. Жиналған материалдар әкімшілік жауапкершілікке тарту туралы мәселені қарау үшін Батыс Қазақстан облысы бойынша тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылау бөліміне жіберілді. Алматы облысында карантин 2 аптаға ұзартылды. Бұған дейін де өңірде шектеулер болған. Енді сондай жағдайлар күшейтіліп жатыр. Айталық ашыға алаңдардағы қоғамдық тамақтану орындары мен азық-түлік сатпайтын дүкендер жұмысы тоқтады. Мұндай кәсіпкерлік нысандар тек онлайн тапсырыс арқылы қызмет көрсете алады. Туристік нысандар да жабылды. Алакөл, Қапшағай және Балқаш жағалауындағы қонақ үйлер локдаун енгізілмей тұрып, алдын ала жасалған бронь бойынша ғана жұмыс істейді. Қоғамды көліктердің қозғалысына шектеу қойылып, сапар жайларды жабылды. Қазір өңірде аурудың таралу деңгейі 1.4%-ке дейін төмендеген. Өткен аптада бұл көрсеткіш 3 есе жоғары болған. Жалпы аймақта коронавирус пен пневмонияға шалдығудың 4405 оқиғасы тіркелген. 3000-нан астам адам аурудан жазылып шықты. Бүгінгі күні бізде 1.4%-дық өсім көрсеткіші бар. Біз сол өсім көрсеткішін төмендетуіміз керек. Ол көрсеткіш төмендету үшін біз осындай қатаң шараларды енгізуіміз керек. Бізде өйткені босаңсыту кезінде өсім көрсеткіші жоғарылап кеткен болатын. Осындай қателіктер жасамас үшін біз осындай 2 апталық қатаң карантиндік шараларды енгізіп отырмыз. Қарағанды облысының кәсіпкерлері аймақтың емханаларына 10 жаңа көлік сыйға тартты. Бұл автомобильдер алғашқы медициналық көмек көрсету үшін қажетті құралдармен толық жабдықталған. Онда науқастарды емдеуге, тасымалдауға және ауруханаға дейінгі кезеңде пациенттердің жағдайын бақылауға арналған аппараттар орнатылған. Бұдан бөлек заманауи жедел жәрдем көлігінің әрбір жиынтығы, оттегі баллоны, ауа өткізгіштер, интубациялық түтіктер сияқты науқасқа шұғыл көмек көрсетуге арналған құралдармен қамтылған. Бұдан бөлек өңірдің қалталы азаматтары арнайы құралған облыстық қорға 100 миллион теңге бөлді. Оның алдында облыс ауруханаларына 100 оттегі концентраторын, пульсоксиметрлермен қажетті препараттар жеткізіліп, гуманитарлық көмек көрсетілген болатын.
Коронавирус әлем жұртына бүгерге салып тұр. Жайшылықта ел аралап, жер көруге құмар жиһангездердің де жолы кесілді. Мәселен, еліміздің шығыс өңіріне саяхаттап келген ливиялық азаматтың мұнда жүргеніне жарты жылға жуықтады. Ол Қазақстанға дейінде 140-қа жуық мемлекетте болған. Қазір шығыс Қазақстан облысының Алтай ауданындағы Бұқтырма су қоймасында жүр. Карантин кезінде сол маңнан табиғатын тамашалап, жартасқа өрмелеп, көрген түйгенін фото-видеоға түсірген. Сөйтіп, шегіра ашылғанын күтіп, тау-тасты кезіп жүргенде төлік құжатын жоғалтып алыпты. Абырой болғанда жергілікті белсенділердің көмегімен құжаты табылды. Жиһангез енді шегіра ашылғанға дейін шығыстың өзге де аумақтарын аралауды жоспарлап отыр. Человек обошел множество стран. Ливиялық бұл азамат бұған дейінде талай елге болған екен, бірақ Қазақстанда ерекше ел көрмегенін айтып, таңдай қағып, таңданып отыр. Әсіресе жоғалған құжатын тауып бергенімізге әрбір сөзінде алғысын жаудырады. Тіпті біздің елде қалып жұмыс істесем деген ойы да бар. Мен төлқұжатымның табылғанына таң қалдым. Жоғалтып алған соң осы жақтан іздемеген жерім жоқ. Тіпті интернет арқылы жаһанға жар салдым. Талай адам бірге іздеп, тіпті көлікпен де көмектесті. Енді қазақ елі ешкімді ешқашан қиын жағдайда қалдырмайтынына көзім жетті. Және оны үнемі айтып жүрем. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ. Филиппинде ел астанасы Манила мен халық көп шоғырланатын 5 провинцияда коронавирусқа қатысты шектеу шаралары күшейтілді. Атап айтқанда қоғамдық көлік қатынамайды. Кәсіпорындар мен сауда орындарының жұмысы жартылай тоқтайды. Мемлекеттік қызмет күшіне еніп, 2 аптаға жалғасады. Бірер күн бұрын 100-ге жуық медициналық ұйым басшысы онлайн конференция өткізіп, денсаулық сақтау саласындағы түйткілдер жайлы мәселе көтерген болатын. Айтуларынша, дәрігерлердің бір бөлігі вирус жұқтырса, енді бір бөлігі қорыққаннан шаршағандықтан жұмыстан кетіп жатқаны көрінеді. Осы ретте конференцияға қатысушылар президенттен карантинді қатаңдатуды сұраған. Соңғы мәлімет бойынша, бұл елде індетті жұқтырғандар саны 106 мыңнан асты. 2 мыңға жуық науқас көз жұмған. Биліктің қайтадан карантин енгізгені жақсы. Бұл қажет шара. Өйткені медициналық қызметкерлерге обал. Ол кісілердің жұмысы ауыр. Шектеу шаралары күшейтілсе, бізге қиын болайын деп тұр. Тайландта Синлаку даулы ойран салып, 1,5 мыңға жуық үйді су басты. Табиғат апатынан 20-ға жуық провинцияның тұрғындары зардап шеккен. Чингмай қаласында жолдарды су шайып, көпір бұзылды. Ал Пхукет аралында тұрғындардың жаға-жайға баруына, ал кемелердің теңізге шығуына тыйым салынды. Паттайя қаласы маңында мыңдаған медиа жағаға шығып қалған. Жұрт оны жапа-тармағай жинап жатыр. Мамандар болса, судың әлі де көтерілу қаупі барын айтады. Естеріңізге салайық, бұған дейін Синлаку тропикалық даулы Қытай мен Вьетнамда ойран салған еді. Су деңгейі қасқағым сәтте көтеріліп кетті. Сондықтан заттарымызды үйден алып шығуға үлгермедік. Қазір үйдің ішін тазалап жатырмыз. Киевте белгісіз адам бизнес орталықта орналасқан банкке кіріп, сөмкесінде бомба барын айтып, оны жарып жіберемін деп сес көрсеткен. Әйтеуір банк қызметкерлері сыртқа шығарып үлгерген. Ал бөлімше басшысы өз еркімен іште қалыпты. Арнайы операция барысында ұлттық полиция қаскөймен келіссөздер жүргізіп, оны тұтқындады. РИА агенттігінің хабарлауынша, күдікті тікелей эфирге шығуға мүмкіндік беруін талап еткен. Ұлыбританияда нәтижесі небәрі 1,5 сағат ішінде дайын болатын тест жүргізілмек. Билік оның 2 түрі барын айтады. Олар алдағы аптадан бастап ауруханаларда, қарттар үйі мен зертханаларда қолжетімді болады. Қазір мұнда коронавирусқа тестілеуге орта есеппен 24 сағаттан 48 сағатқа дейін кетеді екен. Жаңа тест COVID-19-дан бөлек тұмауды да анықтайды. Мамандар оның әсіресе қыста көп пайдасы тиюі мүмкін дейді. Сөйтіп, корольдікте әзірге күніне 300 мың тексеру жүргізіледі. Алайда мамандар алдағы уақытта оның санын 500 000-ға дейін жеткізуге ниетті. Қазанның аяғына таман тәулігіне 500 мың тест өткізіп отыру жоспарымыз бар. Алайда жаңа технологиялардың көмегімен біз ол мақсатқа одан да ерте қол жеткізуіміз ғажап емес. Сондай-ақ бұл тесттерді болашақта мектепте қолдануымыз да мүмкін. Коронавирустың кезекті толқынының алдын алуға болады. Халықаралық ғалымдар тобы осылай деп отыр. Айтуларынша, ол үшін әлем халқының
50-70%-инде ұжымдық иммунитет болу керек. Яғни 7 миллиард 800 миллион адамның жартысынан астамында антиденелер болуы шарт. Әзірге бұндай көрсеткіш әлемнің ешбір елінде тіркелмеген. Мәселен, Германияда ол 14%, ал Испанияда 5% шамасында. Алдын ала мәлімет бойынша Ресейде бұл көрсеткіш 20%-ке жуықтайды. Осы ретте көрші елде ғалымдар тобы 2 ай бойы коронавирустық статистикаға қатысты жобаны іске асырып келеді. Оған 26 өңірден 70 мыңнан аса адам қатысуда. Зерттеудің бірінші кезеңінің нәтижесі осы айда, ал соңғысы қысқа таман дайын болуы тиіс. Сөйтіп мамандар ағзада антиденелердің қанша уақыт сақталатынын анықтаймыз дейді. Ел жаңалықтарына оралсақ, Түркістан облысы Төлеби ауданында пандемияға қарамастан құрылыс жұмыстары бір күнде тоқтаған емес. Естеріңізде болса, көктемде облыстың біраз аймағы су тасқынынан зардап шеккен болатын. Оның ішінде төлебиліктер де бар. Қазір ауданда тұруға жарамсыз болып қалған үйлердің орнына жаңа баспаналар бой көтеріп жатыр. Тіпті су шайып кеткен көпірлер де қайта қалпына келтіріліп. Ал сел салдарынан зардап шеккен Ленгер өзенінің айналасында абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Төлеби ауданында атқарылып жатқан істердің бір парасын Нұрбек Байболсын баяндайды. 13 мамыр күні болған нөсер жаңбыр Төлеби өңіріне біраз шығын келтірді. Су тасқынынан зардап шеккен 78 азамат эвакуацияланып 40 шақты тұрғын ағайын туыстарының үйіне жайғасқан болатын. Арнайы құрылған комиссияның шешімімен 42 үй жарамсыз деп танылып, оларға жаңа үй салынып берілетін болды. Республикалық төтенше жағдай қорынан осынау үйлердің құрылысына 488 миллион теңге бөлінді. Қазір аудан орталығында су жаңа баспаналар бой көтеріп келеді. Мұндағы үйлер 4 түрлі үлгімен салынып жатыр. Әр отбасына 10 соттық жер бөлінген. Сондай-ақ қауіпті аумақта орналасқан деп танылған 9 үйдің де орнына осы жерден жаңа ғимарат берілмек. Барлық үйлердің бәрі құрылысы аяқталып, тұрғындар өз шаңырағына қол жеткізеді деп ойлаймын. Ол жерде 100 шаршы метрлік, 80, 60 және 50 шаршы метрлікпен 4 типте соғылды. Яғни бұған дейінгі зардап шеккенге дейінгі үйдің көлеміне қарап, соған пара-пар үйлер салынып берді. Ленгірдегі Алатау Мөлтек ауданына көшіп келетін тұрғындарға барлық жағдай қарастырылады дейді жергілікті билік. Қазірдің өзінде жол салынып, жарық, ауыз су тіпті көгілдір отынға дейін тартылған. Бұдан бөлек аулаларын су шайған, баспаналарына ағымдағы жөндеу жұмыстар қажет үйлерге түгелде дерлік көмек беріліпті. Ал аудандағы сел шайып кеткен 4 көпірде қайта қалпына келтіріледі. Сел салдарынан зардап шеккен Ленгір қаласының орталығын кесіп өтетін Ленгір өзенінің айналасы да абаттандырылып жатыр. Өзен маңы кеңейіп, тегістеледі. Мұнда тротуар, автотұрақ салынады. Орындықтар орналастырылып, өзен жиегі бекітілмек. Бұл жерде қала тұрғындары және қонақтар үшін демалуға ыңғайлы жағдайлар жасалады. Ойын алаңшалары, стрит воркаут балалар үшін және ардагерлер отырып бұлай шахмат ойнайтын бір орындар болады. Алды жағы көгалдандыру сондай жұмыстар жүргізіледі. Аудан орталығында ұлы кемеңгер Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай Абай аллеясын салуда қолға алыныпты. Құрылысшылардың жұмысы қарқынды. Мұнда ұлы тұлғаның ескерткіші қойылады. Нұрбек Байбосын, Нұрмаханбек Мұратов, хабар 24, Түркістан облысынан. Биыл ерекше талқыланып жатқан көп тақырыптың бірі түрлі түсті өзен көлдер. Дауға қалған көбей тұзды қазақстандықтар әлі ұмыта қойған жоқ. Ал Есілдің суы неге жасыл түске боялғаны туралы тілшіміз баяндасын. Просто посмотрите, какой кошмар, это причал набережной. Бірнеше күн бұрын әлеуметтік желіде осы бейнеролик талқыға түскен болатын. Өзеннің жасыл түске боялғаны айтарлықтай үрей тудырды дейді қала тұрғындары. Себебі балдырлар мен шылаулардан жағымсыз иіс шыққан. Алайда бірер күннен кейін Есіл түбегейлі қайта қалпына келді. Зеленый цвет увидели где-то. Жасыл түсті суды 4 күн бұрын байқадым. Оның жағымсыз иісі болды. 7 жылдан бері алғаш көрім. Ешкім тазалаған жоқ. Судан жасыл балдырлар өз ағып кетті-ау деймін. Бүгін тазарып қалыпты. Экологтардың айтуынша, Есіл өзенінің жасыл түске боялуы судың гүлденуінде. Бұл табиғи құбылыс. Яғни ауа райының ыстық болуына да байланысты. Дәл осындай жағдай 3 жыл бұрын болған. Из-за цветения, в зависимости от водорослей. Судың гүлденуі судың түсінің өзгеруіне себеп болатын фитопланктонның дамуы. Бұл су қоймасында балдырлардың тез көбеюіне байланысты. Су көбінесе жасылға өзгереді, бірақ балдырлардың түріне байланысты сары, қоңыр немесе қызылда болуы мүмкін. Мұндай құбылыстың экологияға, адамға да, балықтарға да зияны жоқ. Ол өздігінен кетеді.
Министрлік өкілінің айтуынша, сынақ нәтижесі 6 тамызда белгілі болады. Егер судың гүлдену фактісі расталса, онда экологтардың алаңдауына негіз жоқ. Дегенмен, есіл алдағы уақытта қайтадан ашық жасыл түске боялуы әбден мүмкін екенін ескертеді. Наргиз Бекмағанбетова, Асхат Қарақойшиев, Хабар 24. Оралда жұмыспен қамту орталығына хабарласушыларға тарарта түскен. Олардың дені бұрын вақталға әдіспен жұмыс дегендер дейді мамандар. Жұмыссыз қалған адамдардың ек қолға бір күрек табуында қандай қиындықтар бар. Және карантин уақытында олар немен айналысуды. Тілшіміз жауап іздеп көрді. Сәбит Қажымов Атырау облысындағы шетелдік компаниялардың бірінде жұмыс істепті. Бірақ әлемді жайлаған қатерлі індет салдарынан қазір жұмыссыздар санатында. Карантин басталғалы үйде тұрмыз, бірақ алда барлығы да жақсы боларына сенеміз дейді кейіпкеріміз. Қазір мына карантинге байланысты үйде отырмыз, шақтай отыр. Қазір мына жағдайда қиын, әрине түсінеді. Бірақ үйдің тірлігін айнасып отыр, жақын жердеміз. Өзіміздің шаруа қауламызбен семьямыздың отбасының қасында елмен біргеміз, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Ал жуырда ғана тігін цехын ашқан Салтанат Темірова да қазір жұмыссыз отырғанын айтады. Тігін цехын ашуға 2 миллион теңгесін жұмсағанымен қазір пайда тауып жатқан жоқ. Жұмыссыз қалған 3 бірдей тігінші жуырда жұмыспен қамту орталығына хабарласыпты. Енді еңбек бағдарламасы арқылы 2 қолға 1 күрек тапқан. Бұл мақсатқа республика бюджетінен 21 миллион теңге бөлініпті. Бағдарлама аясында жұмысшы еңбекақысының 35% жабылса, қалған 65%-ін жұмыс беруші төлейді. Қазір кезде атыраудық басқа қалалардан вақтылық тәсілмен жұмыс жасаған азаматтар бізге көптеп келуде. Олар біздер жұмыссыз ретінде тіркеліп, жұмысынан айырылған жағдайда төленетін әлеуметтік төлемді алуға өтініштерін беруде. Бүгінгі күнде біздер 1200-дей азаматқа осы төлемді алуға өтініштерін қабылдап, құзыретті органға өтініштерін жіберген болатынбыз. Олар бір айдан 4 айға шейін, 6 айға шейін әлеуметтік төлем ақыны ала алады. Жыл басынан бері қалалық жұмыспен қамту орталығына 6000-дай адам хабарласқан. Орталық мамандары олардың жартысынан көбіне көмек бергенін айтады. 1600 тұрғын еңбекақы төленетін қоғамдық жұмыстарға тартылған. Ресми мәлімет бойынша қала бойынша 2800 жұмыссыз тіркеліпті. Қазір орталық қашықтан жұмыс істеуге көшті. Сондықтан арыздарды ЕГОВ порталы арқылы жолдауға болады дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Хакім Абайдың 175 жылдығына орай, оның өлеңдерін оқудан челлендж жүріп жатқаны белгілі. Осы шараға ұлыбританиялықтар да қатысып жатыр. Түркі жұрты ғана емес, әлем мойындаған қаламгердің туындыларын саясаткерлер, ғалымдар және шығармашылық интеллигенция өкілдері ағылшын тілінде оқып, әлеуметтік желілерде жариялап жатыр. Let profit go. Think of honor. Strive to learn, to understand. Консерватор Боб Стюарт британиялық заң шығарушы органның беделді депутаттарының бірі. Ол Абайдың пайда ойлама, ар ойла өлеңін оқып жатыр. Челлендждің тағы бір қатысушысы Барни Крокет, Абердин қаласының лорд мэрі. Ол ұлы ақынның түпсіз терең философияға толы, Алланың өзі де рас, сөзі де рас өлеңінен үзінді келтіруде. Жиналғандар Абай поэзиясы Шекспирдің шығармашылығымен пара-пар, әрдайым өзекті және зор сұранысқа ие дейді. Қазіргі уақытта мен Ахмет Жұбановтың Абай операсын аударып жатырмын. Қазақстан елшілігінің кен қолдауының арқасында бұл операны Ұлыбританияға тұңғыш рет келесі жылы алып келеміз деп үміттенеміз. Мен Абай шығармашылығымен жақсы таныспын және бұл челленджге қуана қатысып жатырмын. Бұл челлендж биылғы айтулы датаға орай Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігі жоспарлаған көп шараның бірі. Жыл соңына қарай британиялық кітапханада Абай шығармалардың жаңа жиынтығының тұсаукесері өтпек. Одан соң алғаш рет ағылшын тілінде Абай әндерінің кітабы жарық көреді. Бұдан бөлек қазақстандық және британиялық орындаушылардың онлайн концерті ұйымдастырылады. Абайдың әрбір өлеңі адамзатқа деген, адам баласына деген сүйіспеншілікті насихаттайды. Сондықтан Абайдың өлеңдерін тек өзіміз ғана оқып қоймай, сонымен бірге барша әлем халықтарымен бөлісуіміз керек деп ойлаймыз. Осы арқылы біз Абайды дәріптеу, насихаттау, Абайдың мұрасымен бөлісу ісіне кішкене ғана үлесімізді қосаламыз деп үміттенеміз.
Әзірге айтарымыз осы. Құрметті көрермендер, арақашықтықты сақтап, маска тағып жүруді ұмытпаңыздар. Амандықта жүздескенше.